Айдың күннің аманында қызын жоғалтып алған атана бұл кезесуді асыға күтті. 10 күн бұрын үйінен шығып кеткен бойжеткенді әлеуметтік желі арқылы танысқан адамы жұмыс беремін деп кездесуге алдап шақырған екен. Сөйтіп өз пәтерінде 10 күндей күштеп ұстап отырған. Жолды өз төледі ме? Қалай төледі? Сен таксиге міндің ба? Қалада қай жерде? Болыста. А неге әке-шешеңнің хабарын білесің? Оқтың ба? Полицейлер осы іске қатысы бар деген екі күдікті азаматты ұстады. Қазір олар тергеу абақтысына қамалған. Қызды күштеп ұстап отырғанда жасөспірімге қорлық көрсетуі мүмкін, бірақ бұл ақпарат әлі расталмады. Әл-Фараби ауданындағы 102 нөміріне кәмелеттік жасқа толмаған қыздың жоғалып кеткені туралы хабарлама түскен. Қоңырау шалған азамат қаладағы жалдамалы пәтерлердің белгісіз біреулер қызын күштеп ұстап отырғанын айтқан. Тексеру жұмыстары кезінде полиция бөлімшесіне қыздың өзімен екі күдікті азамат жеткізілді. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Қыздың ата-анасы күдіктілердің үстінен арыз жазды. Қазір сотқа дейін тергеу амалдары жүргізілуде. Егер күдікті ретінде ұсталған азаматтардың кінәсі дәлелденсе, олар жылдап темір тордың ар жағында жазасын әбден өтеуі мүмкін. Лаура Нақ қызы, Талғат Әбдінабиев, Ербол Асылтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.